ойладыңыз? Мен қазір әкелемін. Мен сені құтқаруға келдім. Құтқаруға? Неден? Мына тойдан. Әке шешеңді өлтірген жауызға тұрмысқа шықпауым керек. Сіздің есіңіз дұрыс емес шығар. Шығып кетіңіз, мен қазір әкелемін. Тыныш. Мынаны қара. Түсінбедім. Кімсіз? Есімім Жолпан. Данияр Рысқұловтың жесірімін. Әкемнің жүргізушісінің бе? Иә. Адам өлтірушінің әйелімін дейсіз ғой. Күйеуіңіздің мас күйінде көлікке отырғанын білесіз бе? Ата-анамның өліміне сол кісі кінәлі. Күйеуім мас күйінде көлікте отырған емес. Мен полиция бөлімшесінде талдау нәтижелерін барлығын өз көзіме көрдім. Сол күні сіздің күйеуіңіз мас болған. Ол құжаттарды мен де көрдім. Күйеуім еш уақытта мас күйінде көлікке отырған емес. Оның ішімдікке аллергиясы болған. Бұның бәрі өтірік. Бұған бір уәде қасақана ішкізген. Сіз кімді ақымақ қылып тұрсыз? Бұның барлығы кімге керек? Оны істеген Әрсен. Жорығым менің. Менен бақыттана жоқ қой бүгін. Өзіңнің жұмысың бар, өзіңе лайықты жар таптың. Жорығым ау. Ей, сен неғып қобалжып тұрсың? Жоқ, анашым, бәрі дұрыс, уайымдамаңыз. Бүгін өз дегеніме қол жеткізем, соған қуанып тұрмын. Жорығым. Айтпақшы, әлгі Айсұлуды көрмедім ғой әлі. Қашып кеткен шығар? Осы сенің қалжың бар ғой, орынсыз жерден екен. Мен мынандай пашон тойынан қандай қыз қашып кетеді? Өздері кеп жабысып болса. Кәскеп қалады, уайымдамаңыз. Кешіріңіз, мұсаттарсыз ба? Иә. Маған жеке көлігіңіз керек. Мінекейіңіз. Қалыңдық қайда? Маған екеуіңіздікі де керек. Иә, ол қазір сыртқа шығып кетіп өзін ретке келтіруге кеп қалады. Тездетіңіз. Әрине. Қазір анашым. Кешіріңіздер, аңырып кетсіз бола ма? Айсұлу екеумізді қол қойсын деп шақырып жатыр. Ол болса әлі жоқ. Сіз барып шақырып келесіз? Иә, қазір шақырып келейін. Өзің түсінесің ғой, әдемі қалыңдық болғысы беріп айнаның алдына. Иә, әрине түсінемін. Тездесін деп айтасыңыз. Рахмет. Сіз күйеуіңіздің кінәсін мойындағыңыз келмей тұр. Арсеннің оған түк қатысы жоқ. Әкем Арсенді жақсы көретін. Және біздің некемізге өз батасын берген болатын. Мәселе осыда. Әкең қайтыс болардың алдында бір күн бұрын екеуінің некелеріне қарсы екенін айтқан. Сіз не жайлы айтып кеттіңіз? Жол апатынан бір күн бұрын марқұм күйеуім әкеңді казиноға барған. Мүмкін емес. Менің әкем ешқашан казиноға барған емес. Жоқ, ол жерге Арсеннің қарызын төлеуге барған. Түсінбедім. Арсен казино ойнаушы ма еді? Иә. Ол жерге барып қарызын төлеген. Қайтар жолда Арсен екеуі сөзге келіп қалған. Әкең Арсен сияқты ойын құмарға өз қызын ешқашан да бермейтінін айтқан. Ал менің марқұм күйеуім осының бәрін өз көзіме көрген. Өз құлағымен естіген. Шынымен де. Сол күні әкем бір адамға қатты ашулы болған. Бірақ ол Арсен деп ойламаймын. Сіз өзіңіздің күйеуіңіздің кінәсін жуып шаю үшін басқаларға кінә артпаңыз. Жоқ. Мен де күйеуімді ақтап алғым келеді. Мен де полицияға бардым. Осының бәрін айттым. Бірақ мына хатты жіберіпті. Байғұс қыз-ау, сенің әкеңнің өлімі тек Арсенге ғана керек екенін түсінбей тұрсың ба? Арсенге сен емес, сенің дүниең, ақшаң керек. Сіз бір болмайтын дүниелерді айтып кеттіңіз. Мен дәл қазір Арсенмен сөйлесуім керек. Жоқ, сөйлеспей-ақ қой. Ешқайда бармай-ақ қой. Оған күйеуге шықпа. Одан да қаш. Айсұлу, сен осындасың ба? Бәрі дұрыс па, есташы? Беріңіз. Айсұлу, олай жасамаш. Ай, не болып жатыр мұнда? Айсұлу, аш деместі. Анар әпке, Арсен шақырып үшін менімен сөйлесуім керек. Ойбай, не дейді? Қазір.
Тыңда мені, өмір сүргің келсе қаш. Қазір ол келген кезде тым кеш болады. Балаларыммен алып кетейін. Сенің өміріңе үлкен қауіп төніп тұр. Болмаса полиция шақыртайық па? Жоқ, өзіміз реттейміз. Меніңше ана әйел Айсұлуды күштеп ұстап отырған сияқты. Қазір мен өзім барам. Айсұлу, Айсұлу, есікті ашшы. Айсұлу, есікті ашшы. Айсұлу. Айсұлу қайда? Оған не дедің? Мен оған бәрін айттым. Тоқта! Кетті. Ей, мұнда не болып жатыр? Арсен қайда барасың? Айсұлу қайда? Мына әйел кім? Түсіндіретін адам бар ма? Анаракте айқайламаңызшы. Ерлер осылай жинап қойған. Айсұлу! Болды, қуып жетті ана кісіні тынышталдыр. Айсұлу суреттерді көріп тұрған сияқты. Ана үйлі оған бәрін жайып салған. Астроға қуып жетім керек. Ана елдің жағдайын кейін шешеміз. Тоқтаңызшы! Көмектесіңізші! Сен өлең болып жүрсің ба? Басып кете жаздадың ба сен? Аға, қазір олар мені қуып жетеді, өтініш. Сен немене күйеу жігіттердің қашып кеткеніне соғымсың? Мәнісімнен бәрін алыңыз. Алыңыз. Тек бұл жерде мені алып кетіңізші. Тоқта дейсің ғана! Нар, дұрыстап түсіндірші. Не болды? Ой құдай-ай, бөлмеге кіріп барсақ, Айсұлу жоқ, терезе ашық тұр. Бөлмеде бір әйел тұр. Дым түсінгем жоқ. Анау әйел Айсұлуды қорқытты ма? Қолында пышақ сияқты бірдеме көрдім, жоқ бөлмеде. ойпырмай не дейді, Арсенім амама пышақ ала жүгірген ол неткен әйел, қайдан келген әйел ол? Тыныштаңыздаршы, ешқандай да пышақ болған жоқ ол жерде. Енді Дәурен, Айсұлу қайда? Сен түсіндіріп айтшы, мына Анардың сөзінен ештеңе ұқпадым. Әлгі әйел Айсұлуды қатты шошытып жүрген. Айсұлу қорқамнан терезеден секіріп кетті. Иә. Артынан Арсен кеткен, қазір кеп қалар. Әне, Шарығым ал, құлыным ал. Саған бір пышақ ала жүгіртті ме, өзің амансың ба? жоқ апа, оны дегеніңіз. Бәрі дұрыс, пайымдамаңыздар. Арсен, Айсұлу қайда? Айсұлу көлікке отырып кетіп қалды. Мен қуып едім, жеткен жоқ. Қалай? Кіммен? Өзім де түсінген жоқпын. Білмеймін кіммен кеткен. Ана әйел қатты шошытқан болу керек. Мен Айсұлуға қоңырау шалайыншы. Хабарласпай қойыңыз аға. Телефоным менде міне. Жаңа жерден тауып алған. Мына жағдай түк те ойнап тұрған жоқ маған. Полиция шақырайын. Шақырмаңыздар. Полиция не деп шақырасыздар? Олар келгенде мен не деймін? Қалыңдығым тойдан қашып кетті ме сонда? Ей, масқара, қара бет болдық қой, қара бет, ойбай-ай, ойбай. Сабыр етіңізші. Апа, қойыңызшы сізді төндіре бермей. Ана әйел жағаласып қоймайды, әйтпесе тоқтататын еді. Енді не істейміз? Сіздер уайымдамай үйге барыңыздар. Bir жаңалық күтіңіздер. Біз Дәурен екеуміз естіріп келейік. Шу шығарудың қажеті жоқ. Таяқтың бір ұшы Айсұлуға тиетінін ұмытпаңыздаршы. Жарайды, үйге барыңыздар. Жүр, Сабыр етіңіздерші. кеттік. Тауып келеміз. Қаладан алыстап кеттік қой. Енді қорықпай қайта берсем болады. Тойымыздан неге қашып кеттіңіз? Менің атым Сәбит. Сіздің ше? Егер сіз маған не болғанын айтпасаңыз, мен сізді жаңа жерге апарып тастаймын. Жоқ, аға. Апармаңызшы. Мен сізге барлығын айтып беремін. Мені күштеп тұрмысқа бермекші бол. Бастысы, жігітіңіз жақсы адам болса болды емес пе? Кейінірек бір-біріңізбен жақсы болып кетесіз. Сіз қателесесіз. Ол нағыз жаман адам. Қатыгездің өзі. Қателесесіз қарындасым. Қандай адам өзің баласына жаманшылық ойлайды дейсің? Тойдан қашып кету дегеннен мен білмеймін, ертең ел жұрт не дейді? Менің ата-анам жоқ. Жетіммін. Кешіріңіз, мен білген жоқ. Сонда сізді тұрмысқа беріп жатқан туысқандарыңыз ба? Иә. Жетімнен құтылу үшін қай-қайдағы бір үйге тұрмысқа беріп жатырмын. Қандай адам болсыз?
Олардың кінәсі жоқ. Олар ештеңені де білмейді. Мен сізге қалай көмектесерімді білмей тұрмын. Былай істейік. Менің ақшам өте көп. Егер сіз маған көмектесеңіз, мен сізге ақысын беремін. Міне менің саяжай. Осы жерде уақытша бола тұрсаңыз болады. Бірақ енді шалқып тұрған жағдайым жоқ. Барға қанағат әйтеуір. Bu ne degeniz? Керісінше, сізге рахмет. Қазір мен сізге үйімнің кілті мен қақпаның кілтін берейін. Алыңыз. Сіз маған толықтай мекен-жайыңызды жазып бересіз ба? Және де қай жерде не тұрғанын? Қазір. Алыңыз. Мынау менің мекен-жайым. Осы хат міндетті түрде менің үй қызметшіме беріңіз. Оның есімі Мадина. Ол сейфті қалаға ашу керектігін біледі. Мына хатта жазылған ақшаны Мадинадан аласыз. Ол кісі мені полицияға ұстап тұр ме? Жоқ, уайымдамаңыз, ең бастысы осы хатты Мадинаға беріңіз. Ол өте жақсы адам. Оған сенуге болады. Ал сіз менің осында екенімді айтып қоймаңыз. Уақыт келгенде мен оған барлығын айтамын. Жарайды. Үйге кіріп жайғасыңыз. Бұл жерге ешкім келмейді. Сізді ешкім көрмейді. Жақсы, кеттім онда. Мына жетім қыздың үйі қара. Жігіттер, жіберсеңдерші. Менің еш кінәм жоқ. Мен жай қақпадағы кілтті алып есіне бермекші болдым. Кілтпен бірге хатты да тауып алдым деп тұрсың ғой. Қандай хат? Мадинаға жазылған хат. Мынау қыз болу. Айсыл ғой да бауырым. Білмеймін. Кәз, бар шындықты жайып саласың. Тоқта! Ұрған іс? Қазір өзі айтады бәрі. Айтасың ғой. Ол байқұсқа нелерің бар? Оның жетімдігі аз ба сендерге? Ол не саған жетімін деді ме не? А? Басқа не айтты? Сені сүймейтіндігін айтты. Саған тұрмысқа қинап бергенін айтты. Көмектессең көп ақша берем деген шарта. Берсе не болды? Түріңе қарасам ақылды жігіт сияқтысың. Тыңда. Айсұлудың қайда екенін айтсаң, мен саған ол уәде еткен сомадан 2 есе көп берем. Керек емес маған ақша. Атың кім сенің? Сәбит. Тыңда, Сәбит. Ақша бәріне керек. Сондықтан да қанша екенін айт. Кімге сенерін білмей қалдым. Ол қат жылағаннан кейін оған жаным ашып кетті. Сен оны танымайсың да ғой? А? Қанша ақша керек, соны айтшы деймін маған. $5000 бола ма? Болады әрине. Болады. Болсын. Қайда кетті? Сен осы қыз үшін $5000 бермекшісің бе? Бұл ақшаны қайдан аласың? Есің дұрыс па? Ақша төлейтін ойында жоқ. Оны ұрып соғып біраз уақыт жоғалтатын еді. Ал қазір өз еркімен бізді керек жерге алып келеді. Әрсен сен қол екенсің. Олай мен басыма кіріп шықпас еді. Енді оңай олжа қайдан болсын. Бас керек. Бәріне бас керек. Біз қайда келе жатырмыз? Мынауың бір ит өрген жер екен өзі.
Неге мына жерге тоқтадың? Жақынырақ бармадың ба? Жоқ, көлге өтіп қаламыз. Айсұлу мен көлігімді жақсы таниды. Үркітіп алмайық. Кеттік пе? Кеттік. Жаным, қайдасың? Қайда кетті? Айсұлу қайда? Білмеймін. Білмейтін емессің. Сен менімен ойнағың келіп тұр ма? Айсұлу қайда? Мен оны осы жерге қалдырып кеткем. Қалдырсаң қайда? Білмеймін, рас айтамын. Арсен! Айсұлу осында. Шай суым маған әлі қайнап тұр. Іздеу керек. Ауадан қарау керек. Алысқа кете қойған жоқ. Сен не қарап тұрсың? Жоқ, әлде саған ақша керек жоқ. Жоқ, ақша керек. Жарайды, дәурен, сен ар жақты көр. Мен үйдің артын көрейін. Ал сен ана қызды таппасаң екеуміз басқаша сөйлесеміз. Мында екенсің ғой сен. Айсұлу! Adamı öldürüp koydun. Айсұлу, дос естің ба? Мен де естідім. Мен Айсұлу жатып тұр. Солай сияқты. Бұл жерден тезірек кетуіміз керек. Айсұлу не істейміз? Айсұлу, не істейсің? Полиция келгенше осы жерде отырмақсыз ба? Кеттік тез-тез. Онсыз да жетісіп жүрген шамыз кетпеймін. Бұл Осман қайда? Арсен, кеттік тез-тез. Айсұлу той көлігімен жүр. Бүгін болмаса ертең табамыз. Кеттік. Жарайды, тоқта. Бол. Кеттік. Anlaşım. Akşamın. Adam öldürüyor. Duracağım hiç olmadı. Adam bir şey olmadı. Anladım. Bir kolundan dökülüyor. Sizleri sağladım. Bir gibi yeterlik gittim diye.
Санжар, Құдайға және жақсы адам батырмыз. Құлама. Жүр. Жүр ала, жүр. Сен бұны не істеп жүрсің, балақай? Екеуміздің жағдайымыз мәселесі. Кел, Кеше біз біраз отырыппыз. Қазір үйге барған соң ана қатын ішкенінің барлығын желкемнен шығаратын шығар. Енді тойлататын себеп болды емес пе? Сонда да көп іштік. Абит, Ау, сен ананы көріп тұрсың ба? анау ақ көйлек киген қызды ма? Көріп тұрмын. Ей, кімсің сен? Біздің ауылда не қылып жүрсің? Үстіңе не киіп алғансың? Бұл жерден қалаға қалай бару керек екенін айтып жіберіңіздерші, өтініш. Ана қолыңдағы бала өзіңдікі ма, жоқ әлде ұрлап алдың ба? Участковыйға апарайық. Өзі білер не істейтінін. Жоқ, керек емес. Апармаңыздар, маған тек қалаға қалай жету керек екенін айтсаңыздар болды. Қазір бұлай. Сосын оңға, сосын солға тіке. Сол жерде. Бірақ автобус 1 сағаттан кейін келеді. Осындай жерде кімге бармады деп кім ойлаған? Қалайсың, Жар? Жүрсің ма? Енді бұлай елдің көзіне түспеймін. Кел. Сен мында шата тұр. Мысық болма. Қазір мына көйлекті. Арсен, қайырлы таң. Қайырлы таң. Айсұлудан хабар бар ма? Әзірге ешқандай хабар жоқ. Бірақ үміт үзбеу керек. Қарныңыз ашты ма? Маған айтпадыңыз ба? Бірдеңе дайындап қояр ем. Осы үйдің қонағысыз ғой. Мен бұл үйдің қонағы емес. Тек әзірге заттарымды әкеліп үлгермедім. Жатын бөлмеде менің киімдерім жатыр, соны жуасаңызшы. Қонақ бөлмеде ме? Жоқ. Мен үлкен бөлмеге орналастым. Мадина, ерте ме кеш пе? Мен бұл үйдің қожайыны боламын. Сондықтан үйрене бер. Менің міндетім тамақ пісіріп, кір жуып, үйді тазалау ғана ғой. Соны білгеніңе рахмет. Таңғы асты бақшаға әзірле, сол жақта жеп. Сен неменеге маған көзіңді бақырайтып тұрсың? Мен бұл үйде ұзақ боламын деп айттым ғой саған. Жұмысыңды істе. Оны көрерміз әлі. Санжар, екеуміздің қайда бір жатқанымызды білесің ба? Бір өтсе, келеміз үйге бара жатырмыз. Бұл менің әжемнің үйі. Анам да сонда туып өскен. Ол жақтан бізді ешкім де тауып ала алмас.
Қызым автобусқа келіп қалдың ба? Иә. Қай жаққа бара жатсың өзі? Аудан орталығына жетіп алсам болды. Ары қарай сосын ауылыма барамын. Аға, сіз ренжімеңізші. Менің сізге беретін көп тиыным жоқ. Әмиянды ұрлатып алдым. Оның үстіне ысырған бар. Мінекей. Қой, қызым, керек емес. Сырағанды ақшаңды керек емес. Менің өзім сол жаққа бара жатырмын. Рахмет аға. Жаным ай. Түнімен көзіме шықты. Жанымды қойырға жер таппады. Әлгі әйел түсімнен шықпады. Осы біздің азамат естіді ме? Иә, кеше шет жағасын айтқам. Келейін бе деп қойды. Оған шетелден келу оңай ма? Алыңдамасын. Оқуды оқи берсін. Жақсы. Біз бармыз ғой мына жерде. Кеше өзімді сөйтуге мәкеңмен ақылдастым. Әлгі Айсудың қашып кеткеніне ана әйел кінәлі деп ойлаймын. Әрсенде жанын қойырға жер таппай жүр. Байғұс бала Айсұлымызды қатты жақсы көретін көрініп тұр. Әй, білмеймін. Осы оқиғаның түйіспейтін жерлері көп. Соны түсінгім келді. Ана Әрсеннің байғұсқа қақсап тұрғаны шамалы. Ой, Қайраке, сен оны әу бастан жақтырмайтынсың. Марқұм бауырың досын бірнеше рет айтып ескертіп кетіп еді ғой. Есіңде ма? Сен осы Әрсенді қорғаштай бергенді қойшы, айналайын. Тәп-тәуір бала ғой. Мені басқа нәрсе алаңдатады. Не нәрсе? Егер Айсұлу жігітінен қашып кетсе, үйге неге оралмады? Менен келіп неге көмек сұрамайды? Білмеймін, сен қалай ойлайсың? Міне көрдің бе? Осы сұрақтарға менде де жауап жоқ. Жарайды, мен кеңсеге барайын. Санжар, балам. Жылама, тыныштал. Неге жылайсың? Тыныш. Санжар. Бір жер ауыр жақтан шығар. Білмеймін. Білмеймін дейді ғой. Қазір менің аналарым түсінсем бұларсың. Жар сағат болды ғой балашылар. Айналайын, қызым-ау. Мынаны дәрігерге көрсету керек. Иә, дұрыс айтасың аға. Дәрігерге көрсетуім керек сияқты. Жақын маңда аурухана бар ма? Ой, иә, бар. Ол тура жолда. Қазір мен сендерді сол жаққа тастап кетейін. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Дәрігер шақырасыз ба? Балам ауырып не істерімді білмей тұрмын. Иә, мына жерге жатқызып, шешіндіре беріңіз. Мен қазір дәрігерді шақырамын. Санжар. Мен кешірші. Менен қайыр жоқ. Ертеңгі күні не болатынын да білмеймін. Сен ауыртып алса, мен обаңда қаламын. Мені кешір. Сен осында қал. Кешір. Кетіп қалған ба? Тағы бір көкек ана. Не барып қуып жетейін? Қуып жет, алысқызаған жоқ. Жетіп ал. Ой, бала. Балақан, сенің қай жерің ауырып жатыр? Қане. Қане. Ұлыңызды бізге тастап қашып кеттіңіз не? Үй алмайсыз ба? Сіз менің жағдайымды білмейсіз. Мен бәрін білем, бәрін түсінем. Бұл жерде баласын тастап қашып кеткен жалғызсыз ғана емес, айналайын. Менің түсінбейтін, бала табуды білесіңдер. Бағуды неге білмейсіңдер, а? Үй алуды білесіңдер. Обалдың не екенін білмейсіңдер, а?
Көрдіңіз бе? Мен сіз туралы бәрін білемін. Ештеңе де білмейсіз. Баланы осында қалған дұрыс болады. Мені түсініңізші. Сонда сіз өзінің туған анасынан гөрі баланың балалар үйінде өскен дұрыс деп ойлайсыз ба? Менің бір тиыным да жоқ. Балаға тамақ тауып бере алмаймын. Балаңызды қарап шықтым. Балаңыз қарны аш болғаннан жылаған. Дені сап-сау, көресіз әлі нағыз жігіт болады. Дәрігерлер қарап болған соң сізге тасып кете берейін. Түсініңізші мені. Ой, айналайын-ай, мен не деймін? Жарайды. Тастасаңыз, бірақ тиісті құжаттар толтыру керек. Егер кейін біреу асырап аламын десе, кедергі келтірмейтіндей. Жарай ма? Жарайды. Құжаттарыңызға қол қойып беремін. Бірақ бұныңызға кейін өкінесіз. Бала әрқашанда анасымен бірге болу керек. Қазір сізге бала үлкен ауыртпашылық келтіріп тұр. Бірақ түбінде сіз бұған өкінесіз. Самат Бауыржанұлы, сізді босаның бөлмесіне шақырып жатыр. Не болды? Науқастың жағдайы өте ауыр. Саған мынадай тапсырма. Мына әйел баласын осында тастап кетпекші. Тиісті құжаттарын толтырыңыздар. Баладан бас тартамын деген қолхаты болу керек. Сосын әлгі қоғамдық қызметкерлер шақырыңыздар. Баланы балалар үйіне алып кетсін. Жарай ма? Жарайды. Сау болыңыз. Олай болса менің артымнан жүріңіз. Жақсы. Қандай құжат керек? Өзіңіздің төл құжатыңыз бен баланың туы туралы куәлігі керек. Баланың куәлігі жоқ. Олай болса, бала босанған аурухананың анықтамасын беріңіз маған. Анықтамада жоқ. Анықтамада жоқ. Сіз үйлі туғансыз ба бала? Қай ғасырда өмір сүресіз? Полицияға хабарласу керек балам. Керек емес, шақырмай-ақ қойыңызшы. Мен негізі баламды өзіммен бірге алып кетемін деп шештім. Солай ма? Жақсылап ойландыңыз ба? Иә. Негізі сіздің маған көмегіңіз керек болып тұр. Маған осы перзентханада босанды деген құжат жасап бере аласыз ба? Сіз не айтпаған түсініп тұрсыз ба? Бұл ең қылмыс қой. Мен сізге рахметімді айтамын. Қазір. Міне. Қымбат сақын ғой. Қайдан алдыңыз? Өткен өмірімнен қалған естелік. Сіз маған көмектесіз ғой. Жарайды. Көмектесейін. Бірақ жүзігу үшін емес. Балаңыз анасының қасында болу үшін. Онда біз бедейік. Сіз маған төл құжатыңызды беріңіз. Беріңіз, келістік қой. Осы жерде тұрыңыз. Асылмар, келгеніңіз жақсы болды. Отырыңыз. Не болды, Айсұлудан хабар бар ма? Жоқ. Айсұлудан ешқандай хабар да жоқ. Мен басқа мәселемен шақырдым сізді. Отырыңыз деймін. Не мәселе? Мен фирманың шотынан ақша алмақшы болдым. Сөйтсем маған ақша берілмейді екен. Неге? Әрсен, сен не ойлап жүрсің? Алдымен Айсұлуды табу керек. Табамыз. Айсұлуды міндетті түрде табамыз. Бірақ Айсұлу келгенше фирманың жұмыстарын біреу жүргізу керек. Сіз не? Бұның бәрі мен өзім үшін жасап жатыр дейсіз бе? Бұның бәрі Айсұлу үшін аға. Айсұлудың қамын әкесі ойлап қойған. Серікбай марқұм фирмадан түскен ақшаның бәрі алдымен Айсұлудың шотына аударылатын қылып жасап қойған. Оны Айсұлудан басқа ешкім ала алмайды. Фирманың басшысы мен. Демек ақшаға да менің құқығым бар. Әрсен, сен тек уақытша міндеттерді атқарушысың. Сен тек ағындағы шоттармен өз айлығыңды ғана ала аласың. Егер сен заңды күйеу болғанда Айсұлудың, онда әңгіме басқаша болар еді. Бірақ тойларың болмай қалды. Маған не істе дейсіз? Жоқ әлде тойдағы болған жағдай менің намысыма тимейді дейсіз бе? Әрсен, мен саған заңгер ретінде шотыңа байланысты сұрағыңа жауап бердім. Ал енді сен менің сұрағыма жауап бер. Айсұлудың жоғалғанын полицияға неге хабарламадың?
Нені күтіп жүрдің? Заңгер ретінде сіз де жағдайды жақсы білуіңіз керек. Адам жоғалғаннан кейін 3 күннен кейін барып хабарлай аламыз. Оған дейін амал жоқ, күтуіміз керек. Онда 3 күнде қайтып келмесе, полицияға өзім барам. Алло. Иә, дәулет. Шоттағы ақшаны Айсұлудың өзі ғана алады екен. Иә. Марқұм әкесі солай жасап кетті. Қысқасы маған Айсұлуды тезірек табу керек. Сенің адамдарың бар ма, жоқ па? Иә, қазір тоқта. Қазір. Иә, айта бер. Бұл жерде сіздің төлік құжатыңызбен баланың осы перзентханада туылды деген куәлік. Өткен күнмен жазып бердім. Рахмет. Сізге енді қарыз емеспін ба? Осы рахметіңізді жетті. Баратын үйіңіз бар ма? Иә. Бұл жерден шамалы алысырақ. 150 шақырымдық жер. Ақшаны алыңыз. Рахмет. Санжар екеумізге жасаған жақсылықтарыңызды ешқашан ұмытпаймын. Одан да ұмытуға тырысыңыз. Сіз мені, мен сізді танымаймын. Барған жеріңізге жеткеннен кейін осы жерге оралушы болмаңыз. Қазір балам, қазір. Райынан қайтты ма? Көндірді құбырды үйге. Дұрыс дедіңіз. Бұл қыздарға қашан ес кірер екен? Мен олаша барып шай ішейікші. Қандай сүйкімді баламыз, өзіңнен айнымайды екен. Рас па? Үйде қараш. Тек қана мұрны әкесіне тартқан сияқты. Солай шығар. Қай жаққа кетіп барасыңдар? Алысқа ма? Иә, ауылға бара жатырмыз. Түсінікті. Қалаға шаруамен келіп пе едің? Балам екеуміз жұмыстармен келдік. Жақсы. Бетіңді болып? Жаңа жолда шаң шығып қалған ғой, апа. Жақ. Біздің автобус жүргелі жатыр. Мен барайын. Жарайды, бара ғой. Жолың болсын. Ой. Кішкентай баламен жүруге оңай емес. Талай адамды іздеумен айналысқам. Бірақ тойынан қашып кеткен қалыңдықты бірінші рет көріп тұрмын. Сонымен кірісесің бе, жоқ па? Егер ақшасына келіссек, неге кіріспеске? Менің бір ғана шартым бар. Бұл жайлы ешкім білмеу керек. Айсұлудың өзі де басқасы да. Тапқан кезде маған хабарласаң, олар қарай өзім реттеймін. Жарайды. Онда кездік. Мынау Айсұлудың суреттері. Әдемі қыз екен. Бір-екі күнде қалыңдың қасында болады деп ойлаймын. Мынау кездескен ақшаның жартысы. Жететін шығар. Бастапқыға жетеді. Онда кірсе бер. Мінеке Санжар, үйімізге де жеттік. Білесің ба? Әжем қайтыс болғалы. Бұл үйде ешкім тұрған жоқ. Енді екеуміз бұл үйде тұрамыз, иә? Есіктен кілді. Аяғы орнына тұрған шығар. Сен қазір жұлып кетірмей жоқ құлақ қалмасың, иә?
Тоқта! Сен кімсің?